Құрама штаттары жаңа нар көздерін табуға көшті. Бұған 21-ші ғасырдағы энергетикалық ресурстарға деген жоғары сұраныс пен бүгінгі мұнай бағасындағы жағымсыз ахуал әсер етсе керек. Сол себепті америкалық экономика Азия мен арадағы алыс-берісті арттырып, экономикалық байланысты күшейтуге мүдделі. Вашингтондағы Джон Хопкинс университеті ғалымдарының пікірінше, Азия Тынық мұхиты ынтымақтастық ұйымының болашағынан зор үміт күтуге болады. Өйткені оңтүстік-шығыс Азияның 21 мемлекетін біріктірген қуатты экономикалық бірлестік аса жоғарғы қарқынмен дамып келеді. Қазір оның еншісіне әлемдік жалпы ішкі өнімнің 55, ал сауданың 45% тиесілі. Алайда америкалық билік ұйымға мүше бірқатар мемлекеттердің дүниежүзілік сауда ұйымына қосылуын қалайды. Аймақ елдерімен транс-тынық мұхит әріптестігін нығайту ақштың жаңа ұлттық қауіпсіздік стратегиясынан да ойып тұрып орын тапқаны белгілі. Ақ үй қожайыны Барак Обама былтыр Бейжіңде өткен 22-ші Азия тынық мұхиты экономикалық ынтымақтастығының саммиті аясында аймақ елдер турне жасап қайтқан болатын. Ал бұл Қытай, Жапония, Оңтүстік Корея және Индонезия президенттері ақшқа сапар жасамақ. АКШ пен Азия тынық мұхиты экономика ынтымақтастығы ұйымының арасында бұрыннан жақсы әріптестік жолға қойылған. АКШ аймақ елдеріне әрқашан қолдау танытып келеді. Біз үшін импорт пен тауар нарығы өте маңызды. Аймақта америкалық инвестиция Қытай мен Үндістанға қарағанда Сингапурда ең көп шоғырланған.